Таң яхшы болсын, республика, үйіңізге тынышлық, бағалы телеқараушылар. Біз бастаймыз кезулі ертеңгі эфирімізді. Оны біз бағыслама сүйдік, бұл өнерді халқымыздың белгілі өнершілеріне. Қарашай Шәкеш республикасының маданиятының сыйлықшысы, Иконхалық ауылының маданиятының Алтынай көрімлі ансамблінің художестволы етекшісі Нанық Сейкалиевадың, Яз дауылбас соғушы Расул Байисовтың, Яз қол соққыш Малик Мамбетовтың өнеріне. Хош келдіңіз. Хош келдіңіз. Бүгін сізді студия шақырғанымыздың мәнесі сол. Өзіңіз білгеніңізше, ноғайлар көп өмірлік тарихы болған мүлдет, жүздеген өмірлердің тереңінен алып, ноғайдың адабияты, маданияты, имсанияты біздің арқаларға дейін жеткен. Нанық, ең алдымен сізге бергім келеді сөз сұрауды. Міне, сіз қайда иманымен, неше жасында кәрілеп басладыңыз өнершілікпен, қобыз тарту ісімен? Мен қобызымды 5 жасында бастаймын. 5 жасында орамда, нартуктың ішінде, осы қайерде раса сол жерде қобызды сонтып, біреуден ессем, соғаңды шығарып, біреуден баяқтан бір жер ессем, соны шығарып, сонтып 5 жасында үйренгем мен. Орамда қобыз тартып 5 жасында басымда шашымда тоқалақ болып, орамда отырып ақайыммен қобыз тартып тұрған арасында алдын бобик деп айтылатынды уазикке. Бобик тоқтады да, біреулер картке соқты да кетті мені. Ақайымнан біратқар сорадылар, мен баламын таңлау жоқпын. Соңында шықтан да газетке шыққанмын. Петелитная гармонистка Нанық Сейкалиева, не, Кумукова деп. Мен Кумукова мұнташы. Сон шыққан еді газетке, сон шыққанмын. 5 жасында. Міне, ең алдымен бірінші тартуларыңызды незатқа бағысладыңыз? Мен бірінші тартуымды мына абазды тартуыма басыламын. Оны соң орайда-райдама басыламын әткемін. Мен 7 жасында ясыларды армия ұзғаратадым. Вечерлерінде ясыларды қобызбен армия ұзғаратадым. Это маған 7 жасында бауырыммен. Міне қобыз өнерінде өзіңіз ұсталығыңыз қайдан келді? Кім үйретті сізді тартып? Көтірі аңыла жоқпын. Қобызды көргенде өзім үйренгенмін, аңыла жоқпын. Тойларға барсам, балалай бала шағымда барсам, бізде белгілі қобызшымыз бар еді, Жанатхан Жамақұлова деп жазық. Жатқан жерде енетлі болсын. Соңынан о тойларды көп үйретеді. Сол тойларға барса, басқа балалар кәмпетке, асқа, суға шапса, мен қобызшының атынан айырылмай, соның бармағына қарап, соның қобызына қарап, и соңынан мені тыңылап үйренгем мен. Мені бұрыда кәрілігі жоқ. Қолымнан мынауын деп тартасың, мынауын деп етесің деп, бұрыда кәрілігі жоқ. Мен өзім үйренгем мен. Есткенімді тартып. Енді міне айтып отырсаңыз екен, сіз Аллаға шүкір көп жылдардың бойында ноғай маданиятын, имсанияттын өрлендіріп келе жатқан адам, иніңізде байсұлыбы болған. Телеқараушыларымызға айтсаңыз екен, өзіңіздің яшау сырыңыз ақында, өнерлік сырыңыз ақында. Міне қайдай бұрынғы ноғай тартуларды сіз янландырдыңыз сол жылдардың ішінде? Мен мынадан алдында айтып отырғанмын сізге, бізде клубтар асқан заманда. Мен, например, тартамын кеншік шығаруды, сондай тартулар бар. Кеншек шығару, яста келген, бет жылытқан, құдаларды рас алдыларына шығып қобызбан, олардың аңылары бір басқа. Сондай міне бұрынғы тартуларды сонды үйренгем мен. Енді сізге тілегім, біздің телеқараушыларға бір естірме боласыз ба сол келіннің тартуларын?
Қалай ару ян сызылатқан тартулар тарттыңыз. Сау болыңыз, аперім сізге нанық. Енді өнеріңіз өр барсын, я Алла. Ар бір сазыңыз, ар бір телеқараушардың жүрегіне ләжін майдай болып ятыр деп сенеміз. Енді сізден сұрама сүйеті аным. Бүгін міне сізбен яс өнершілерді келгендер. Олардың ақында айтсаңыз екен, олар кімлерді? Мұны Байысов Расулды, дауыл басымын, бір тойда көргімін. Көтір соғалмай, көтір бұрындылатлары етіп, кәрлеп, барабанчиклерін, со даулистлерін қасында отырып, үйренгісі келіп, соны үйретен еді Расул. Мен ойланғамын, ах, нау, тарталар, соғалар мекен, анарын қасында козы қызады, но соғалмай тән еді. Деп, бір, дауазында шығаралмай тән еді, Онтбек. А Малікті, мен Малік маға балалай ойнамаға кеді тән еді. Мен ансамблімге ойнамаға келген Малік. Бала болып келген еді, абаса келе тән еді ойнамаға. Асын кетті менден. Расулды тойларды асқамын. Мен ойландым, ах, Расулым, мен соғалға едін ау де ойланған едім. Мені сөйлі бүгінгі күнде, мен көптен бері рәйістке еғым. Мені яңылардан естім де, несінде, Шауазауының несінде, клубында барабанман кейген. Сөзімді таңыладымды, мақытыр басқа түрліңгін көтірі, барабан да ауазда шығады, өзді өже мені уверенный болып соғады, соққан. Науынадым, болағы екен дедім. А сіз бен бірге мені бірінші қайдай егілікте болды Расул Дауылбас соғып? Тойда болған, бір тойда расқамыз тойда болған. Анысын мен жиенімді байыға бері тұрған заманда кейген еді. О заманда соқты. Тойларда расаман, тойларда көргімін. Деп, Ноғай районда да расқамыз неші қайтамды барабанмын. А мені сіз Қобызда... Қобыздың тілдерін ақыр түрлі тілдерде сөйлетесіз. Қарашай тілді, абаза тілді, орыс тілді, қайдам шеркеш, ноғай тілді дегендей. Міне қайдай тартулар есіңізде Расулман бірге міне Дауылбас соғып? Естірмеді ойлақпыз. Айтпаға сөзім ек нанық, бек сау болыңыз, ене сөйтіп, Ноғайдың бұрынғы тартуларын тартып, бізім телеқараушыларға икон байрам еткеніңізге сосы ертенікті. Енді Расул міне саға көшкін келеді. Міне сенде ши ясында заманда кәрліп басадың Дауылбас бан? Бірінші кере 10 ясында Дауылбасты сатып ағамын Мұрат Аджибековтың. Бас-басында родной тетямның тойы болды. Сонда Қовызбан барабанчик Дауылбас болан еді. Қарап, артынан барып, қарағаман, қозым қазатан еді, яратан еді. Потом сатып адым Дауылбаста. Бір первый, бірінші кере Ноғай тойды атқырғамыз Нанық Сикалиеваман. Бек ару ойнаған еқпан.
Бразлай, Йонингомен, Тамерлан Курачинов, Юриткон, потом Аличо Карданов, Совет Берген, и Аннан Манан, Бр Ера, Ерларман, Мелодия Ларман, потихоньку Ерендом. Тойларда Уйнатаном, Жанна Сикалиеваман Юританом, Нанек Сикалиеваман, Мурат Муратов пан. Все ли кошкемен городка уже? А мне айтсан кен Расул. Сен мне икон дауазван нетесін даулбазы соғасын. Қолларың ауыртпай ма бармақларың? Ауыртады, қайнайды бармақларым, но привык уже. Бразлай, привык. А мне сенен тағы да бір зат сұрағым. Мені сөйлен анық Сейкалиева бір ару ярасқа аңлар ойнады, сен де дауылбас соқтың. Ар бір аңға бір түрлі соғасыма, еді бәрісіне де бірдей ме? Үйтіпті. Сен республикамыздың түрлі мүлетлердің аңларына соғасын со ма, ұсташа? Аше. Машалла. А өзің қайырды оқиысынды? Оқиман онлайн школада, Фоксфорд, ата, Москвада онлайн обучение. А мені керекте кім бұл мәмірат әтесінді? Белгілі дауылбасшы болғым келеді. Мені сен 10 ясында картлеп басыласын сұма? Бірінші кері қолыңа алып дауылбасды. Мені алдыда, енді қайдай концертлер, затлар сақлайды сені? Әртен выпускной, Әркен шахарда. Біз Малікпен ойнаймыз. Мұратхан Түркменовадың ерлі. Ері. Ерман. А сені мені Мұратхан Түркменова, Нанық Сейкалиева, тағы да кімдер шақырады игіліктерге мені дауылбас соқпаға? Мұхаммед Куршев, Рустам Меримкулов, Жанна Сейкалиева, Мұрат Мұратов, Нанық Сейкалиева, Рита Дакшорова. Сонда белгілі елдұзларымыз бан, сен тойларды атқарасын, сама, машалла. А өзіңі ярайым дауылбас соқпа? Бек ярайды. Енді Малик, сенен сұрам асуетаным. Мені сосы қол соққышың тарихы қындай саңкен. Мен біліп, сен ең алдымын сосы қол соққышпан кәрлеп басыласын. Неші ясын дейін сөз өмінді? Оны қиясында мен қол соққышпан ойнап үйренгемен. Біз Расул Борисовпан, бат музыку, қауынкадан музыка сауып ойнайтайник. Площадкаларда, құртқаларға, нелерге, ну, сауынға да ойнайтайық, сауынға да ярайтайник. Потом сіз мені фестивальный арайшский чайға шақырдыңыз. Созвата Нина Сикалиева ман и Расул Борисов пан ойнадык біз. И созвата мы уже нади трешеткадык Мурат Табулов еткен. На трешеткам уже ойнайман. И біз түрлі-түрлі яқыларда ойнаймыз. Мы тойларда разны мероприятиеді. Маға қай бек ярайды ойнамаға. Мені өнершілік деген зат сен жүрегінде қайды орында тұтады? Кішкілей мұрадым бұл ойнады, тойларға шықпа, еру амаға, и ойнамаға. Вот со неді мен неттім. Сен бұңғы күнді қайырды оқиысынды, қайсы кластасынды, қайдай мұратларың бар алдыда? Айлышқалық школын мектепте оқиман. Уже 9-ті класқа көшемен, и дәлінешім еруап, ойнап, сөйтіп ерім келеді. Алдыда қайдай мұратларың бар? Күшке заманда танцыға бағытайым, мене Нина Сикалиева уже қасымда отырады. Вот сона первый учителім Нина Сикалиева. Түрігірік не үріті тайнеді ойнап. Танцыды қойып, екен қалқта айырқалқа қоштым. Вот сонда да түрлі-түрлі ойнымар ойнаймыз. А сөйлі уже қолғыты басваман, уже тойларда негді ойнаймыз. Мене Мадина Назырова, Рита Даршарова құсам келеді. А өзің сөйлі қайсы класты оқиысын сен? 9-ті класқа көшемен. Сау бол, бегар ойнайсын. Нанық, енді сізден бір сұрама сүйет аным. Мені айтсаңыз екен, бізім Ноғайдың саз маданияты, саниаты, саз культурасы дейінде. Бек бұрынғы емтерен. Сүйткен заманда, мені яс яуқады саз арқалы тәрбиеламаға незат етпейрек? Сөйлі, мені яс яуқа особенне бек, мені ясларды қиын болады, қиын. Мені сөйлі ойнатпаға, қайдам ерлатпаға дегендей
неге десең, барба, кадем тиквандо, футбол, арасында намаз дейділер, не дейділер. И көп ясы ауқады біз өзімізге акел алмаймыз. Ман деп, сүйгон яслар өзлері, орға айтпай өзлері үйренеділер. Орға бұрыда айтпайды. Мен Малик ерлар әтіп паслаған, ерларды тойлардан ерді ерляқпан етікпен дейді. Мен яны сүйгон несімен алсақ болады. Расулда, мен білемен, науы қайты үйренуті, науы музыка салатты, біреді ерді салатты, сонаға таңылап, қасында қобыз еқті. Өзі қаршы келді. Сонаға өзі қарлып, өзі болған мен, өзі оныға үйренмеуі керек, оныға адемді не бомарек. Шалыс қырлып, ұмтылыс. Шалыс қырлып, керек, деп беріп дегенде. Сонтып үйренді мен, мен білістен сонтып. Яслардан да, ғоротта яслардан да қалады дейді, ясларманда қатнайды, мына тұқымларын елерін айтты. Сол ясларманда расып, солардан қарап, мендей болып, мен бала заман бесіме түсе түсірі. Мен қовшылардың қолына қарап тұратаным, асқа суға кампетке қарамай. Науы мұны мен зат есіме түседі. Мұны тойлар болады ауылда де, матаның кафесінің есінде. Науы мұны тойға шақырылға жоқ. Барабан алатты келеді қасымызда отырады. Отырады, соғады. Бір әдімді айтқа жоқ оны, келті деп. Менің сұрайды, ана қасында барабанға нешу берекпіз деп. Ол үйренмеуі келеді, ол сізге ақша-боқшаға келеді айтамын, неше жерде айтқамын, сұрайдылар. Мұны өзі келеді, үйренгісі келеді, қасымызға келіп отырады. Мұны негеде шығады қасымызға, алдымызға. Сені ашығып, ана даулистлермен науды бірге тізіліп соғады. Сонды үйренді. Машала, машала, бек икон өктемлікті тудырады. Расул сәліңді енесі үйтіп шалса таның. Аш айтатты, бұрын ата-бабаларымыз айтқан, болайық бала шиталынан деп. Міне сол сөздер ақиқатлығын біз көріп тұрмыз бүгінде Расул Байсаптың яс өнішіміздің яшау елінде да. Аперім, сау болыңыз, бек икон разылық білдіремен, сізге бүгін бізім студия келіп, енесі үйтіп телеқараушылардың көңілдерін көтеріп, бірару ашық әтіп, әмтолы қабарлап, яңы ноғай тартуларында заңыратқаныңыз үшін. Сау болыңыз. Амен болса сайлы телеқараушылар, сізің есіңізге яны бір салып, озайым, бізім бүгінгі студияда қонақты болдылар, Қарашай Шекеш Республикасының маданияттың сыйлы құлықшысы, икон халқы ауыл маданият үйінің Алтынай көрімлі ансамблінің художестволы етекшісі Нанық Сикалиева, Яс дауылбасшы Расул Байисов, әм Яс қол соққыш Малик Мамбетов. Мен бүгін сізбен тағы да бір ема амаласамын. Яқшылықпен қалыңыз.